Бүгінгі таңда ішкі сауда мемлекетті дамыту жүйесінде маңызды орын алады. Кеден одағы құрылғалы ірі кәсіпорындар жақын және алыс шет елдерден өз өніміне қызығушылар табуға мүмкіндік алды. Өткен жылдың 11 ай ішінде облыстық сыртқы сауда айналымы 6,6%-ға өскен. Ақмола облысында өндірілген өнім түрлерін әлемнің 90 елінде кездестіруге болады. Өңір табысы кеудеге қуаныш оялатады десек, артық айтқандық болмас. Жоғарыда аталған 90 мемлекеттің арасында Ақмола облысы негізінен Ресей, Қытай және Германиямен жақсы байланыста жұмыс істейді. Өткен жылға өңіріміздің сыртқы тауар айналымының қаржы көлемі шамамен 1 миллиард ақш долларына жеткен. Өнімнің басым бөлігі экспортталған, яғни мейлінше көп мөлшерде тауар сатылып, сатып алынатын өнім көлемі азайған. Біздің өңір аграрлы аймақ болғандықтан негізінен экспортталатын тауар түрлері ол бидай, арпа және ұн. Сондай-ақ темір мен алтын да сыртқа саудалануда. Облысымызда бір тауар түрін тұрақты мөлшерде экспорттаушы ірі кәсіпорындар да бар. Біздің облысымыздағы аса маңызды кәсіпорын деп Степногорск подшипник зауытын айтуға болады. Оның өнімін тұтынушы Ресей темір жолы саласындағылар тауардың сапалығын айтуда. Олардың тарапынан сұраныстың жоғары екендігін ескерер болсақ, бұл өнім облысымыздың негізгі экспорттық тауары деуге болады. Сонымен негізгі көрсеткіштерді сала бойынша атап өтсек, алтын өндірісінің экспорттан түскен қаржы көлемі өткен жылдың 11 айында 73 миллион ақш долларына жетіпті. Алыс және жақын шет ел мемлекеттерге шығарылған бидайдың құны 65,7 миллион ақш долларын құрады. Импорт жайлы айтар болсақ, мұнда негізгі қаржы ауыл шаруашылығы техникаларын сатып алуға жұмсалған. Сан түрінде дерек келтірсек, 33 миллион доллар. Өңірдің аграрлы екендігін ескерсек, ол қажет дүние. Қазақстан, Ресей және Беларусь елдері мүше кедендік одақтың құрылғанына 2 жыл болды. Осы аралықта отандық тауар өндірушілерге басқа нарыққа еркін шығуға мүмкіндік туды. Кедендік тексеріс пен құжатты рәсімдеу жұмыстары жеңілдетілді. Ал бұдан қарапайым тұрғындарға қандай пайда тиеді? Соңғы кездері импортталатын қант және кондитерлік өнім түрлері 2, ет өнімдері 16 есеге артты. Кедендік одаққа мүше елдердің өзара тауар айналымын еліміздің статистика агенттігі тіркеуге алып отырады. Өңірімізге қатысты мәліметтерден хабардар болу мақсатында біз агенттіктің облысымыздағы өкілдерімен кездестік. Біздің өңірге одаққа мүше елдерден негізінен ет, сүт және кондитерлік өнімдер әкелінеді. Беларусиядан ауыл шаруашылық техникалары сатып алынады. Өткен жылы Ақмола облысының тауар айналымы Беларусиямен 40%-ға, Ресеймен 2 есеге артқан. Өңіріміздегі Новопек, Көкшетау минералды сулар сынды ірі кәсіпорындардың солтүстіктегі көрші елмен өзара келісім шарттары бар. Ресей 170 миллион тұтынушысы бар нарық. Олар тарапынан ұн, қант салуға және химия өндірісінде қолданылатын қапқа деген сұраныс жоғары. Егер алдағы уақытта кедендік одаққа Орталық Азияның басқа да мемлекеттері мүше болып жатса, біздің тауарымызды сату аймағымызда кеңейеді деп күтудеміз. Біздің кәсіпорынның алдағы дамуына кедендік одақтың жұмысы көп әсер етеді. Әрине, мұнда ұйымдастыру істерде өзіндік маңызға ие. Зауыттың 20 жылдық тәжірибесі бар екенін ескерсек, бізге енді Қазақстанның нарығымен ғана шектеліп қалу жарамас. Басты мақсат өз өнімімізді кедендік одаққа мүше елдерге мейлінше көп мөлшерде экспорттау. Белгілі бір даму көрсеткішіне жету барлық жағдайда кәсіпорындардың жұмысына тәуелді емес. Бұл салада мемлекеттің де алар өз орны бар. Елбасының тапсырмасы бойынша экспорттаушыларды қолдау бағдарламасы қабылданған. Соған сәйкес, қандай да бір кәсіпорын өз тауарын тұрақты экспортқа шығаратын болса, мемлекет оның жолға жұмсаған шығынының бір бөлігін өтеп береді. Қорыта айтқанда, сыртқы тауар айналымы өсу үстінде. Ендігі мақсат сапалы және инновациялық тұрғыда жұмыс істеу. Ердәулет Байдуллаев, Марат Тоқмағамбет, Василий Вережников, Апта.